Көкшетауда Қазақстан тарихындағы исламның рухани тұлғалары атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шара Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ұйымдастырылды. Мазмұны терең баяндама жасаған ғалымдар Қазақ хандығының мемлекет болып қалыптасуындағы ислам дінінің рөліне тоқталды. Олардың айтуынша, дін арқылы халық рухани пісіп жетілген. Бұл ретте ұлттық салт-дәстүрдің де алған орны ерекше, дейді конференцияға жиналғандар. Ислам діні білім мен ғылымға да кең жол ашқан, жеке тұлғалар да қазақ мәдениетінің қалыптасуына септігін тегізген. Ғалымдардың пікірінше, осы ақпараттарды кеңінен таратқан жөн. Қазақ хандығы осы жаңғы ислам идеологиясы негізінде дамыды деп айтуға болады, және ислам жаңғы діні сол қазақ хандығының идеологиясы, қазақ хандығының рухани тірегі деп айтуға болады. Және осы қазақ хандығының бір мемлекет болып, оның нығайып, оның әрі қарай дамуына, дамуында өте үлкен рөл атқарды деп айтуға болады.